Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев гуманитарлық білімнен гөрі техникалық мамандықтарға басымдық беру керек деп мәлімдеген. Аталған реформа Қостанай облысында біртіндеп жүзеге асып келеді. Мәселен, 3000-ға жуық адам еңбек ететін машина жасау саласының даму қарқыны жоғары. Аймақта жаңа зауыттар салынып, колледждер маман даярлауды мықтап қолға алған. Жергілікті қазына есебінен және әлеуметтік әріптестер қолдауымен заманауи зертханалар да жабдықтармен толығып жатыр. Қостанайда машина жасау саласының дамуы кең үрдіс алды. Осы ретте былтыр КамАЗ компаниясы жаңа зауыт құрылысын бастаған. Алып нысанның бой көтеруі білікті мамандарды қажет ететін анық. Жергілікті автомобиль көлігі колледжі саланың болашақ кадрларын дайындайтын бірегей оқу орны саналады. Мұндағы зертхана соңғы үлгіде жабдықталған. Студенттер еңбек нарығында жоғары сұранысқа ие. Посещали заводы. Жұмыс іздеу барысында бізде таңдау кең. Сарарқа Автопром, Агромаш Холдинг сынды зауыттарда бірнеше рет болдық. Кәсіпорындар жоғары бедерге ие, соңғы үлгіде жабдықталған әрі еңбекке қолайлы жағдай бар. Болашақта осындай зауыттарда жұмыс істейміз деп шештік. Колледж студенттері 9 мамандық бойынша білім алады. Оқу ордасының техникалық жарақтандырылуы, дуалды оқыту және мемлекеттік тілде білім беру үрдісі жергілікті зауыттардың қолдауымен жүзеге асырылады. Солардың бірі Агромаш Холдинг KZ кәсіпорны. Мен мұнда токарлық іс бойынша жұмыс жасаймын. Бір жылдан аса болды жұмыс жасап келе жатқаныма. Бізде бұрын старый цех болған, ал қазір жаңадан бәрі салынды. Бізде жаңа цехта жаңа станоктармен қамтамасыз етілді, заманауи барлығы. Зауыт жұмысшылар әрдайым шеберлікті ұштау мүмкіндігіне ие. Қажет болса, шетелде біліктіліктерін арттырады. Қазір барлық персонал Германия және Италиядағы әріптес инвесторлармен онлайн түрде білімдерін жетілдіріп жатыр. Президенттің техникалық мамандықтарға баса көңіл бөлуі жас инженерлердің осы салаға көптеп ағылуына серпін береді деген сенімде цех еңбеккерлері. Данияр Султанұлы, Ремек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24.